4 қазанда Алматы қаласында Бота қоғамдық қорының білім гранттары бағдарламасы өзінің үздік 91 студентін марапаттады. Өткен оқу жылында көрсеткен жақсы нәтижелер мен үздік еріктілік жұмыстары үшін жастарға биыл 77 ноутбук пен 14 ұялы телефон табыс етілді. Жыл сайын бағдарлама аясында өткізілген бұл шараның басты мақсаты шәкіртақы алушыларды оқуға және қоғамдық жұмыстарға ынталандыру болып табылады. Бота қоғамдық қорында да қоғам жұмыстарға араласып, еріктілік жұмыстар жасау арқылы және сабақ жақсы оқығандығын себебінен бүгін міне тағы да осындай жеңісім егер болып отырмын. Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде өткізілген бұл салтанатқа еліміздің жоғарғы білім ордаларынан 86 оқу үздігі мен еріктілік жобалары жоғары бағаланған 5 студент қатысты. Жүлделердің басым бөлігін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттері иеленді. Мұнда 10 оқу озаты және 2 үздік ерікті білім алуда. Екінші орында Махамбет атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті болса, үшінші орынды Қыздар педагогика университеті еншіледі. Үздік студенттерді құттықтауға қордың қамқоршылар кеңесінің мүшелері де келді. Қор өкілдерімен өткен жиында студенттер қонақтарды бағдарлама аясында қол жеткізген жетістіктерімен таныстырды. Кеңес мүшелері өз кезегінде жастардың ертеңгі болашағына сенімділік білдіріп, игі тілектерін ақтарды. Жанар Исаха, Рүстем Биялов, Бота қоғамдық қоры.